Авиа элемтә шикләнелә, һәм кайбер илләргә сәфәр кылу тыела. Туризм буенча дәүләт комитеты кайнар элемтә оча. Ялган хәбәр таратып, дон казана. Түбән Камалы пусть говорят тапшыруында катнаша. Күңеленнән ургылып чыккан хисләр. Павел Буханов аудио диск яздыра. НТР каналында яңалықлар программасы студияда Рустам Асадуллин, хайырлы кеш. Туризм бойынша дәүләт комитетында коронавирус инфекциясына бәйле вәзгыят арқасында авиа элемтәне шикләү һәм кайбер илләргә сәфәр кылу тыюлыгы бәйле рәвештә кайнар элемтә ачылды. Татарстан туристларының юллама сатып алуга бәйле барлык сорауларына җавап бирәчәкләр. Әлеге уңайдан дәүләт комитеты белгечләреннән консультация алырға мөмкин. Кайнар элемтә телефоны дүшәмбедән җомгага кадәр иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. 8-843-222-90-31. Әйтергә кирәк, коронавирус чит илләрдән кайткан бар кешене 14 көнлек карантинга җибәрә. Ә мәктәп укучыларының каникулын шактый озайта. Өйдә утыручылар вакытларын файдалы үткәрсен өчен күп кенә компанияләр үз интернет ресурсларын ачты. Теләүчеләргә бушлай онлайн курслар узарга, фильмнар, сериаллар, спектакльләр, концертлар карарга мөмкин. Азык-төлек продуктларын китерүдә ярдәм күрсәтү. Коммуналь хезмәтләргә түләү мәсьәләләре буенча пенсионерлар шәфкатьлелек үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Бүген кайнар элемтә телефоны эшли башлады. Номеры 36-75-49. Ялган хәбәр таратучы Түбән Камалыны «Пусть говорят» тапшыруында катнашырга чакырганнар. Оксана Гарипова интернет челтәрендә кешеләргә азык-төлекләрне күпләп сатып алырга киңәш итә. Чөнки шәһәр карантинга ябылачак ди ул. Әлеге мәгълүматны танышыннан ишетүе турында әйтә. Соңрак аңлатуынча ул шаярган гына. Аудиоязманың бу кадәр кызыксыну уятачагы турында уйламадым ди хатын-кыз. Нәтиҗәдә 30 мең сум штрафка тартыла. Түбән Камалы әлеге гамәле өчен гафу үтенә. Кыйммәтле шупшар. Төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр көн күреш калдыкларына әҗәт исәпләүләренә зарлана. Шүпне чыгарушы ойышма аларда эшен 2009 елның августында башлый. Ә менә исәпләүне гыйнвар айыннан ук исәпли. Яндырып, жылык, мұншада жылык табыз. И бүгін кеш біра мұнша кірабыз. 88 ешлік Александр Мажаровның күні хужалық ішлерінен башлана. Қорны шестарта тауықларын қорын. Хужалықта қолдықлар да жиылан. Кебіттен әйбір көп сотып алмағанға көре, алар аның көп түгіл. Мисалға, қағазлерді миште йоға. Түзүчілер бистесінен шүпіне ұзған елны шығара башлағанлар. Тек міне аның үшін келген түлеу білен пенсионер риза түгіл. Июльға қатлы мусор сөз де болмады. Мусордан шығарға башладылар уже август айында. А ақса дүлерді квитанси кетерілер. Январдан декабрға. Нәтижеде Александр Мажаровның 1000-ге яқын әжеті жиыла. Бұ 2009 елның ғынварынан июль ойына қадар. Пенсионер бұ ғадылсізлік білән риза түгіл кішілер қызметтен фойдаланған ойлары шыңынәтілерге тиежді. Бұл сұрауны ол қолық жиынында да көтері. Әлеге хәл турында біз Мехуборка компаниясына да хабар иттік. Шүпне шығару білән нәқ мінә ол шығылләнем. Текшергеш белгілі болам. Александр Мажаровқа исәплеуіні дұрыс башқармайлар. Компанияның жетекшілігі пенсионер білән сүйлеші әхам. Енеден исәплеу ұздырырға уәғдә берем. Рошне Сибатова, Светлана Шумкова, Рафаэль Рәқипов, НТР яңалықлары. Яңылықлар тапшыруын интернетте да қорай аласыз. Кешке 6-да ВКонтакте шелтәріндегі НТР 24 түркімінде туры трансляциясы башлана. Материал қызықсыны уятса, яйсе бұршыған сұрауығыз болса, турыдан туры бізге яза аласыз. Туғандаш Мейшан шәһәре Түбән Камаға 5000 медицина битлеге жіберерге планлаштыра.
Бухақта Түбенкама муниципаль районы башқарма комитеті жетекшісінің бірінші орынбасары Радмир Билеев жеткерді. Мейшаннан дефицит товар кетіру мәсәлесі білен ішмәкерлікке ердем үту хәм үстіру үзегі шығылыны. Товар 2 отна ішінде келіп жетерге тиеш. Ескертіп узабыз, ілігірек біз Қытай шәхәрінен Түбенкамаға тілектәшілік білдіріп, язылған хат келуін хәбәр еткен едік. Автошахаршиктегі светофорларының электр шыбықларын үзгенлер. Балаларыны юл юри қағидаларына үйрете тұрған мейденшық Велики парқында орнашқан. Вандалларының бұ үші турында бізге телевизор қораушы хабар етті. Ул еш түбен камлыларының язмышы үшін бұршылуы турында білдіре. Чүнкі шыбықлар яланғаш хәм тоқ тұта ола. Автошахаршық идарасы проблемы турында білі. Велосипедта еру сезоны жету білен барсында тәртипке кетірешекілер. Қышқы уақытта автогородықта укулар уздырылмай, светофорлар электрға қушылмаған. Соф татар тілінде шиғыр башқару сәләте барлық рус кішісіне де берілмеген. Павел Буханов әне шундай үзіншелікле шәхіс. Ир егіт ижад білен мәктеп йылларында у қызықсына. Хәзір Түбенкамалы аудиодиск яздыру турында хыялана. Бүгін біздің телекомпанияға мүрәжәғәт итте. Я родился в далеком апреле. И врачей приговор был суров, мол, душа еле держится в теле, никогда он не будет здоров. Павел Буханов әлігі әсәріні өзі язған, оланың тұрмышына бағышлана автор башқарушының 13 ижат жемеші бар екен. Түбенкамалы НТР телекомпаниясына келіп, бірінші аудиодискін яздырға бола. Әйтерге керек, еш шағыр шығырларыны татар тілінде де бик ұста оқи. Ауылтын, ертеден кешке қадар хызмет етіп алған. Анам дұғасы шығыры білен Павел Буханов Абдулла Тукай ижатына бағышланған шәр көлем конкурста қотнаша, хәм жеңіп тәшіға ұқытушыларымнан башқа бұлдыра алмас едім дей өзі. Біздің татар тілі оқытшысы Гүлсәйдатына хәм тігі музыкан оқытшысы Гришин Надежданына бір зұр рахметті. Өзі ижат еткен әсірлерінің көпшілігі есе православие темысына бағышлана аудиодиск шушы күннерді әзір болырға тиеш тиражы 300 дәне. Түбенкамалының әсірлері білен танышыға тілеушілер Зур Афанас ауылындағы шіркеуге мұражағат ете ала. Гүлия Нигматуллина, Айгүл Яблонская, Булат Абдельманов, НТР яңалықтары. Ғабдулла Тукай есіміндегі үзәк кітапханада уздыраласы шаралар кешіктірілі. Бұл эпидемияға қаршы мақсус режим кіртілу білен бәйлі. Оқушыларға әсерлеріні литрес системасынан оқырға тәқдим етелер. Тапшырылған китаплар есе мақсус мәдделер білен ішкертелер. Әйтерге керек, бұл барлық китапханаларға да қағыла. Қазір китапханашылар дистанцион рәуіште ішлейлер. Шиғриет күнін білгелейлер. Видео язма ВКонтакте шілтеріндегі түркімлерінде орнаштырылған. Менім жаным шиғыр білен солай. Ешейшім менім шиғырде. Язмыш язған бәхтімне таптым, шиғыр білен өрген ғымрымды. Әгер де сізнің де сүйлер яңылықларығыз, ұртақлашыр хәбәрлеріңіз болса, шолтыратығыз, язығыз, келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібері аласыз. Оның номері 8917-93-73-077. Шолтыратулар тәуелік әйләнәсі қабыл етілі. Кешке жидеде есе яңылықларының ұрыс тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Әбүнгі әміне шулар, мен Рустам Мұртадолин сіздің білен келесі ұшырашылара қадар сабылашам. Исен, имен болығыз. Егірмебешінші мартта Түбенкамада күн құяшылы болашақ. Күндіз 1 градус жылы күтілем, түнге суыташақ. Алдағы күндерде көк кезі құяшылы болашақ, температура 4-5 градус жылы тересінде соқланышақ деп жеткіре синоптиклар.